Сенің үйіңе туысқандар келгенде. Азамат, қазір үйге қонақтар келе жатыр. Ана сасық балдарын әкеле ма тағы? Қой, олай айтпа. Міне, келді. Ей, қалайсыңдар? Ей, жандарым, қалайсыңдар, амансыңдар ма? Амандаспайсың ба? Қалайсың? Екінші қол қайда? Көттің қысшы. Ей, бала, Дамирді алып, ана бөлмеге барып ойнай қойыңдар ма? Бар ғой. Жүр. Не ойнап жатсың, Азамат? Сен отыра аласың ба тыныш? Берсейші, ойнасын, қонақ қой. Мынау домбыра ма? Дамир, пожалуйста, ештеңе ұстамашы, бұзасың. Мынау бесік па? Ұстама. Мынау не зат? Тиме. Мынау көрпеше ма? Тиме. Мынау жер ма? Бұзасың. Мынау шкаф па? Ой, әкең, неге міндім? Ұстама! Ей, ұстаса өзі біледі. Айқайлама мен балама. Е, сен вообще жапшы аузыңды. Ау, Тиме ме мамама? құры бар. Ай, не қарайсың? Деп тұрсың сен. Ештеңе деме мама маған. Ай.